Сәлеметсіздер ме, балалар! Бүгін біздің тақырыбымыз: «Бұл қандай гүл?» Какой же это цветок? Жаңа сөздер, новые слова: гүл — цветок, қызғалдақ — тюльпан, раушан — роза, бәйшешек — подснежник. Бұл қандай гүл? Бұл қызғалдақ. Бұл раушан. Бұл бәйшешек. Ал, балалар, бірге диалогты оқиық. Әлібек: «Бұл қандай гүл?» «Бұл раушан гүлі». Әнел: «Бәйшешек қандай гүл?» «Бәйшешек әдемі гүл». Кім гүлге су құяды? Саша гүлге су құяды. Қандай — какой, кім — кто. Ал, балалар, қандай әріп түсіп қалғанын бірге тауып көрейік. Бірінші сөз: қызғалдақ. Қыз ғал дақ. Ғ және қ әріпі. Қайталайық: ғ, қ. Бәйшешек. Бәй, ше, шек. Ә, ш. Әдемі. Ә, і. Раушан. У, н. Сурет. С, т. Терезе. Т, р. Апта күндерін бірге жаттайық: дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі. Апта күндерін үйде өздерің үшін жаттап алыңдар. Выучите дни недели.